Бірер сағат бұрын Женевада Байден-Путин саммиті басталды. АқШ пен Ресей президенттері екі мемлекет қатынастары тым нашарлап кеткен шақта кездесіп отыр. Оларды Лагранж вилласында Швейцария президенті Ги Пармелен қарсы алды. Келіссөздер 4-5 сағатқа созылуы мүмкін. Ал державалардың лидерлері өздерінің алғашқы бетпе-бет жүздесуінде стратегиялық ядролық қаруды бақылау, Мәскеуге жарияланған санкциялар, кибершабуылдар және Ресейдің Америкадағы сайлауларға араласу проблемаларын талқылайды. Мәскеуде Вашингтонда бұл саммит Америка-Ресей қатынастарын біршама тұрақты әрі айқын өтеді. Алайда Путиннің сыртқы саясат жөніндегі кеңесшісі Юрий Ушаков кездесу соңында қандай да бір келісім жасалатынына сенім демес екенін мәлімдеді.